Ебать, менің ауылым. Айбай, мына машина мына жерге қояды деймін. Ебать, тоқта. Ей! Кел, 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 давай, давай. Бер, мә саған. Мына қайдан пайда болды? Мә саған. Мә, ой. Ух, ө. Әзір өлтірдім ғой. Ё-моё. Так, сол, мен ана жақтан видео бастаймын ғой деймін шынымен. Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге мен, Рауан. Ей, мынау қайда болды? Достар, мен бүгін сіздермен бірге өзімнің ауылымды құтқаруға келдім. Ай, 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 кет, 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 кет. Короче, бізде деген бүгін өз ауылымызды құтқаруға келдік. Крипер, скелет бүкіл жабылып жатыр. Короче, біз бүгін өз ауылымызды құтқарамыз. Сендер лайктан басып отырыңдар, арнаға міндетті түрде тіркеліп отырыңдар. Мәссаған, мен осы ауылды құтқару үшін барынша талпындым кәдімгідей. Бүгін міне осы күнге де жетіп отырмыз. Давай ендеше, достар, өзіміздің видеомызды бастаймыз. Мәссаған, достар, енді бізде деген мына жақтан өзіміздің сауытын киіп алайық, отыр, отыр. Енді кеттік, давай, айдаймыз ал. Ал бері, ах, бері, давай. Кел. Мә саған өзіңе. Мә саған, мә саған. Мә саған, жарыл өзіңмен өзің, кет бар. Жарайды, мына машина мына жақта тұра берсін өзімен өзі. Біз деген ауылымызды зомбилардан құтқарайық. Так, мына жақта паук жүр ғой. Мә саған, мә саған. Өлтіріп кетеміз. Тұрған жерінен ақырындап пышақтап. Жарайды, енді біз, мә, мынау еще заброшка етіп кетіпті ғой кәдімгідей. Айбай, мына қара. Мына зомбилардың бытышын шығару керек еді. Мен, достар, білесіздер ғой, жаңа ауылға көшкенде осылай зомби апокалипсис болып еді ғой. Мен сіздерге айтып едім ғой. Үйге бар. Так, шетелдердің бүкіл зомби айналып кеткен сияқты ғой. Мына заттар немене? Паутина істеп тіпті ғой мына жерлерді. Айбай. Білдім ғой, білдім ғой. Ей, жительдер. Зомби болып кетті ана жақта. Ей, жительдер. Ей! Келді. Міне. Ах, житель, мына железо түсіп тұрған ғой. О, тоқ железо болды ғой. Так. Бәрін бүкілін қырып тастапты ғой мына малдың. Големдер қайда? Жительдер, сендерге не болған? Ах! Так, достар, мен деген мына жерге шығып алдым. Жаңа зомбилар мені өлтіріп тастай жаздады. Мен деген сразу қашып үлгердім. Ана көрдіңдер ғой қалай жүргендерін. Жаңа біреу меч ұстап алыпты, ебать, мықты болып алыпты кәдімгідей. Мына жақта дейтін бірдеңке табу керек еді маған. Мен големдер қаяқта сонда осы жақтың? Ай, паутинаға түсіп аман қалдым ғой. Хоп. А, енді қырамыз болды. Е, жительдер, сендерді өлтіру керек болып тұрмын ғой енді мен. Кешір, кешір, кешір. Таң атпайды ғой мына жақта деген. Тауықтар, тірі екенсіңдер ғой сендер. Ай, быч. Ё, ей, ей, ей. Мына мына жерде тұр ғой. Кет, қойды, тұр. Так, достар, маған мына жақта мынау жақын болып жатыр. Мына, мына, мына. Мә, кел, мә. Кешір, кешір. Опа, достар. Қараңдар. Големді қамап қойыпты. Голем. О, скелет. Ой. Көріп қойдың ба? Бері кел, давай. А, тұрып қой. Ой, кет, кет, кет. Жабылмай, шакалдар, кетіңдер. Шакал істеп екенсіңдер. Ал зомби ананы қалай лақтырамыз? Мә саған. Ей, крипер жүр, жүр, достар. Ей, голем, қалай жағдай? Оралғанда тұра қой, қойшы, сіздерге біз сіз таппай өлдік қой. Ах! Өлтіріп тастады ғой, достар, мені. Сен өлмей келе жатыр едің ғой. Келіңдер, давай, кел. Кел. Мә саған, мә саған. Жат. Голем, қазір сен босатамын. Мына скелетті өлтіріп тастайын. Давай, кел. Мә саған. Мә саған. Кел, кел, кет, жақындамай. Бытшын шалын. Е, голем, сені қалай қамап қойған? Оралғанда тұра сен жоқта біздің бүкіліміз зомби апокалипсис болды. Енді мен деген үйімді, үйім қайда менің? Ол толықтай шарт түседі. Мәссаған, естіп қалсын, бытшын шалын болсын да. Мен жай жаңадан естіп қалса салып жайын. Жүр, голем, мен саған айтайын. Аман есен бол енді. Менде қазір железо бар, сені жөндеп қояйын. Че там енді? Бүкіл енді маған төбелесіп көмектесесің шығарсың. А, көмектес. Молодец, голем. Хорош, шаштың. Шаш, шаш, молодец. Кел, давай. Мә саған, жат. Уф, достар, мына жақта мына зомби апокалипсистің мына үйлерін бүкіл креативті, достар, сатып алып, креатив алып, өзім видеодан тыс жөндеп тастайтын сияқтымын. Себебі мына жақта деген уже аман қалу неудач. Так, голем, енді саған ауылды қалдырдым, мен де өзім біраз еңбектенейін. Жарай ма? Жүр, онда маған оңдамаңыз. Шағып тастап жүрмесін қайттан сені. Келе алмам. Осы жолы келетін сияқтымын қайттан. Кел давай, крипер. Мә саған. Дәл өлтірді, дәл өлтірді. Так, міне егіннің бүкіл быт-шытын шығартты. Йо. Жеті зомби тұр. А голем мына жақта жүр. Өзі быт-шытын шығарайын. Мә саған. Мә саған. Жат. Ей, шыға алмай қалдым ғой. А, мына жақта мына бәле тіреп тұр екен. Ей! Қайсы? Ей, сен екенсің ғой. Кетші бір. Кел давай. Ах, ей, мә саған. Кел давай. Мықты ойнап кетті. Мә саған. Мә саған, мыналар уже мықты болып алыпты кәдімгідей. Зомби апокалипсис мен келеді деп дайындалып алыпты. Мына қаншама уақыт мына голем ұстап жүрген. Ой, қиып үлгермей қалып кетші. Ауылымды өзім жөндейтін шығармын. Мынаны қарашы, бүкіл жердің малдарының тұрған жерлерін жарып кетті. Мына ауыл. Да. Хорош, молодец. Кел аға, крипер, кел. Кел, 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 кел. Жақында, жақында, жақында. Ах, зато, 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 зато оның жарылудан аман қалдым. Жарылмадым, жарылмадым, бірақ өліп қалдым. Жарайды. Голем, сен тірісің ғой, иә, ең бастысы. Мен сені жөндеп қояйын берге. Жарайды, айда. Айда, братишки. Ананда бытшынша. Хорош. Хорош, хорош, молодец екенсің. Молодец, голем. Йо, ана жақта мен деген ер тоқым әкелмеппін, мына жақта жылқыларға мініп алып, быт-шыттарын шығарып мен ғой, бергел. Бергеле. Жақында. Голем, қаяқтасың? Мына жақта бірталай зомби тұр. Ей, бүкіл әкелемін мен саған. Келіңдер, давай, келіңдер, келіңдер, келіңдер. Келіңдер, келіңдер, келіңдер. Артынан жүріңдер, артынан жүріңдер. Скелеттерге дейін артынан жүріңдер, артынан жүріңдер, артынан жүріңдер. Бә, зомбилар бүкілін быт-шытын шығара алмаймын ғой мен өзім жалғыз. Голем, көмектесші. Голем. Жаным големім, көмектесе ғой. Кет, кет. Ай, хорош. Давай, быт-шытын шығар. Мә саған. Мә саған. Әдейі төбесіне кетіп ғой. Ай, хорош. Ай, голем. Мә. Тез шық, шық, шық. Тәштеп, тәштеп, тәштеп. Тәштеп, тәштеп. Ой, хорош келеді. Ай, молодецсің ғой, голем, сен деп жүрген. Ай, жаным голем. Қашан таң атады? Қашан таң атады? Қазір таң атады деймін примерно. Жарайды, голем, мен саған сендім, жарайды. Рахмет, молодец екенсің. Ой, рахмет, рахмет, рахмет сізге. Сіз болмасаңыз, мен мына жерден босып шыға алмаймын. Ой, оқасы жоқ, оқасы жоқ, оқасы жоқ. Мен деген, мен тағы төбелесу. Мені қойға ма алыпты ананы қара. Қой. А, скибиди туалеттердегі сияқты, паразиттегі сияқты сені де бағындырып алды ма, не істеді? Бергел давай, сенің големсіз өзім өлтірейін. Мә саған. Мә саған. Давай, голем, соңғы удар. Ай, хорош, молодец, әдемі бердің. Папына бытшын шаш. Криперді өзім құтқарамын. О, қасқа. Өліп қалдым, достар. Жарайды, мына голем деген мына жақта қырып жатыр бүкілін. Мына жақта қойлар жүр. Аламыз суда. Бергіле. Жарылсашы сол жерде тұрған жерде. Ах, не то болды, достар, жарылмай қалды. Кел давай, кел давай. Ах, мен қысым толмапты. Ай! Да, мыналар ауыл бүкіл бытшын шығарып жатыр ғой. Ах, кел давай, кел, кел. Кел, төбелесесің ба до конца, конкретно. Мә саған. Мә саған. Мә. Ух, достар, қытым аз қалды ғой кәдімгідей. Хорош, голем. Молодец екенсің. Ё-моё. Давай, голем, соңғы ударын беріп таста. Хорош, шаштың ба? Молодецсің ғой. Ай, жаным, жөндеп қояйыншы сені. Ой, молодец. Бірақ рет сынып кешір. Ей, бай, таң атпай жатыр, достар. Ух, достар, осындай қызықты видео болды енді деген. Мына жақтағы зомби апокалипсистің қалғанын өзіміз атқарамыз енді. Мына үйдің заброшкаларын бүкіл жөндейтін шығармын. Бір ғана големмен бытшын шығарады. Ей, ананы қарашы. Ей, жаным голем, жаным голем. Үй, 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 үй. Молодецсің, сен болмағансаң осы. Ей, дәу голем. Жарайды, достар, біздер деген енді видеомыз аяқталды. Видеомыз ұнаған болса, лайктан басып, арнаға міндетті түрде тіркеліңдер. Осымен, в общем, видеомыз аяқталды. Сіздермен бірге болған мен Рауан. Қош, сау болыңдар.